Сәлем достар, сіздермен Жұлдыз, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен осындай өте дәмді таңғы ас жасадым. Сіздермен де бөлісейін деп шештім. Видеоны соңына дейін қарап көріңіздер. Ең алдымен пиязымызды ұсақтап турап аламыз. Сосын қызып тұрған майымызға салып, қызартып қуырып аламыз. Осы арада бір қызанағымызды ұсақтап турап аламыз. Қызанағымызды да пиязымыздың үстіне салып қуырып аламыз. 1 минутқа бетін жауып қоямыз. Дәміне қарай тұз септім. Қара бұрыш сеуіп, араластырып, тағы да 1 минутқа бетін жауып қойдым. Сосын кішкене ғана су құйдым. Суымыз қайнап тартылады. Сол кезде жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамыздың бетін жауып, піскеніне дейін күтеміз. Піскен соң бетіне қызыл бұрыш сеуіп шықтым. Дайын болды. Өте дәмді шығады. Бетіне укроп сеуіп, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасасаңыздар болады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойды ұмытпаңыздар.